Амансыздар ма, ардактагай аптанын басты жаңалыктарын шоламыз. Студияда Аялым Сансызбаева, алды мен аңдатуу. Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары Алтай Көлгінов Жетісу облысының бірқатар әлеуметтік нысандарын аралап, жұмыстарымен танысты. Күреңбел елі көркеймек, Жетісу облысының әкімі Кербұлақ ауданының тұрғындарымен кездесті. Ұлттық жобаларды іске асыру жөніндегі отырыс өтті. Алматы облысының көрсеткіші қандай? Талдықорғанда биыл 182 көшеге ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Жалпы жасалған жолдардың сапасы сын көтере ме? 21 мамыр мәдениет және өнер қызметкерлері күні. Сала мамандары құрметке бөленді, үздіктері марапатталды. Өңірлердегі денсаулық сақтау мекемелерінің 50% ескірген, ал үш ауысымды мектептер 2025 жылға дейін түбегейлі жойылу керек. Бұған вице-премьер-министр Алтай Көлгінов сапарларында ден қойып жүр. Оған қоса ауыл шаруашылығын әлеуетін арттырып, жеке кәсіпкерлерге қолдау көрсететін ауыл аманаты жобасы тиісті деңгейде жүзеге асуы тиіс. Вице-премьер жұмада Жетісу облысына келді. Үш аудан мен облыс орталығындағы бірқатар нысандар алады. Кербұлақ ауданында елордалық қонақ агроөнеркәсіп кешенінің дамуымен танысып, кәсіпкерлермен өзекті мәселелер талқылады. Ескелді ауданында жаңа мектеп салу мәселесі көтерілді, ал Көксу ауданында министрлер кабинетінің басшысының орынбасары фельдшерлік-акушерлік пункті көрді. Айтпақшы, бүгінде өңірдің көптеген елді мекендерінде осындай амбулаториялар бар. Өткен жылы Жетісу облысының 6 ауданында 12 кешен орнатылды. Жалпы облыс бойынша денсаулық сақтау саласын дамыту мәселелері мен перспективаларына көп көңіл бөлінеді. Соның арқасында өңірде туберкулезден және қан айналымы жүйесі ауруларынан болатын өлім-жітім көрсеткіштері төмендеді. Дегенмен проблемалар әлі де аз емес. Онкологиялық аурулар миллиондаған адамның өмірін қиған қазіргі заманның қасіреті. Мәселен, өткен жылы облыстың 7,5 мың тұрғыны неоплазма бойынша қосымша тексеруге жіберілді. Премьер-министр орынбасары сапар аясында Талдықорғанда жаңа онкологиялық орталық салу мәселесін көтерді. Алтай Көлгінов Жетісу өңіріндегі іссапарын Кербұлақ ауданына қарасты егін басынан бастады. Мұнда осы өңірдің шаруа қожалықтарының жетекшілерінің дені келген. Қызу талқыланған мәселе ауыл аманаты бағдарламасы. Биыл республикадан Жетісу өңіріне 3,2 миллиард теңге қарастырылған. Кербұлақ ауданында жобаға қатысу арқылы мал алып, кәсібін дөңгелету үшін бірқатар фермерлер бірігіп кооперативтерін құра бастаған. Қарашоқы ауылында 69 адам өтініш білдіріп, жалпы көлемі 300 миллион теңгеге жуық болатын жобаларын ашуға ниетті. Бағдарлама бастағалы кооператив құрдық 59 ЛПХ мен. Енді біздің ең басты не мал шаруашылығы. Примерно бір 500-ден астам мал аламыз. Енді бір 600-700 гектар жеріміз бар. Әрқайсымыздың жеріміз бар, соның бәрін біріктіріп, қосып. Ауыл аманаты біз үшін тиімді. Енді үкіметтің беріп отқан сыйлығы. Премьер-министрдің орынбасары Сарыөзек ауылында былтыр ашылған Айсұлу тігін фабрикасының филиалында болды. Бұл кәсіпорында 25 адам еңбекке тартылған. Жылына 250 миллион теңгенің өнімін өндіреді. Тауары арнайы тапсырыстарға негізделген. Өнеркәсіп қызметкерлері мен мемлекеттік мекеме, компания жұмысшылары осы орталықтың өнімін тұтынады. Фабрика өз мамандарын Талдықорғандағы базасында оқытады. Талдықорған қаласын аштық. Өз асылы, главный біздің головной фабрика үлкен. Бұяқта бір 160 адамдан аса істеп жатыр. Мақсатымыз 300 адамға көбейтуге. Өз фабрика 300 адамға арналған. Филиал тағы Текелді аштық. Текелі қаласына 40 адамды жұмыс істейді. Бір екі аптада Үштөбеде ашайық деп отырмыз Қаратал ауданында. Жамбыл ауылында фельдшерлік-акушерлік пункт жұмыс істеп тұр. Ол блокты модульді технологиямен салынған, күніне 20-25 адамды қабылдауға қауқарлы. Үш медицина қызметкері еңбек етеді. Алтай Көлгінов жастар елді мекеніндегі мектептің де жағдаймен танысты. Білім ордасы 1966 жылы колледж студенттеріне арналып салынған жатақхана болған. 1999 жылы орта мектеп болып қайта жаңғыртылыпты. Қазір мұнда 100-ден аса бала оқиды. Олардың саны жылдан жылға өсіп келе жатқандықтан жаңа мектеп құрылысы қажеттігі сөз болды. Алтай Көлгінов бұл мәселенің шешілуіне үкімет тарапынан көмектесті етіндігін айтты. Облыстық көпсалалы клиника онкология ғимаратына да премьер-министрдің орынбасары бас сұқты. Мұнда күніне 140-150 адам қаралады. Ғимарат 3 блоктан тұрады. Біріншісі 1940 жылы салынған, қалған екеуі 63 және 1983 жылдары бой көтерген. Іші де тарлық етеді.
Сонымен бірге тиісті жаңа құрал-жабдықтар жетіспейді медициналық. Мынау Ленин ускоритель жетіспейді, ангиограф жетіспейді, басқа ауруханаларға барып жет. Демек бұл біздің пациенттерге ыңғайсыздық тудырады. Сондықтан алдағы жоспар жаңадан ғимарат салу керек, құрал-жабдықтарды жаңалау керек. Сонда ғана медициналық қызметтің сапасы едәуір артатын болады. Өздік шетелдік жоғары оқу орындарымен серіктестік құру жайлы ел басының тапсырмасы бар. Осыған сәйкес Іле Шансүгіров атындағы Жетісу университетінде технологиялық ауыл шаруашылық мамандарының кәсіби деңгейін шыңдау үшін Түркиядағы Хаджитепе университетінің филиалын ашу жоспарланған. Осыған байланысты Алтай Көлгінов Жетісу білім ордасында болды. Сонымен қатар жатақханасына барды. Колледжінің ғимаратын да аралап шықты. Түркиядағы әріптестерімізбен кездесеміз, үкімет мүшелерімен, университет басшылығымен. Осы университетімізді көрсетпекшіміз. Егер олар келіп бізбен серіктестік құратын болса, филиал ашатын болса, біздің университеттің студенттері Түркияға да барып, немесе Түркияның профессорлары осы жерге келіп, бірлескен жақсы бағдарлама жасауға болады. Алтай Көлгіновтың Жетісу аймағына іссапары облыс әкімдігінде сала басшыларымен өткен басқосуда қорытындыланды. Бұл жиынға облыс әкімі Бейбіт Исабаев та қатысты. Шара барысында денсаулық сақтау саласын дамытудың өңірлік бағдарламасын әзірлеу қажеттігі айтылды. Себебі өткен жылы ауруханаларда 4 ана қайтыс болған, ал биыл сондай жағдайдың 3-і тіркелген. Аймақта жол көлік апаттары да көп болады. Жарақаттанғандар саны бойынша өңір республикада 3-ші орында тұр. Басқосуда әлеуметтік саланың проблемалары көтерілді. Бірлесіп шешу жолы қарастырылды. Мысалы, аймақта дәрігер мен мұғалім тапшы. Оларды тарту үшін демеу қаржы бөлу керектігі ұсынылды. Сонымен қатар жастар арасындағы жұмыссыздықты жою, балаларды тәрбиелеу жұмысына баса назар аудару керектігі сөз болды. Жарқын Нұрланұлы, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Шоқан музейі кесенесі мен ескерткіші жөнделіп, жаңғыртылады. Күреңбел өңіріндегі Шоқан Уәлиханов атындағы Алтын Емел мемориалды музейі жаңарып, Шоқан ескерткіші мен кесенесіне күрделі жөндеу мен реставрация жүргізіледі. Президенттің өткен жылы Жетісу облысына келген сапарында берген тапсырмаларының бірі ретінде бұл мәселеге ерекше назар аударылып отыр. Құрылыс жұмыстарына республикалық бюджеттен 338 миллион теңге қарастырылған. Кербұлақ ауданында барған жұмыс сапары аясында облыс әкімі Бейбіт Исабаев осы нысандарға жөндеу жұмыстарының қалай жүргізілгені жөнінде мердігер мекеме өкілдерімен талқылады. Сапар соңында халықпен кездесіп, азаматтарды жеке мәселелері бойынша қабылдады. Халық көкейіндегі сұрақ көп, әсіресе ауызсу, баспана кезегі сынды өзекті мәселе көтергендер қатары көп. Бейбіт Исабаев алдымен Шанханай ауылынан 5 шақырым жерде орналасқан Шоқан Уәлиханов атамыздың зиратында болды. Арнайы Құран бағыштап, рухына тағзым етті. Артынша облыстың ауласына жөндеу және абаттандыру жұмыстары қажет екенін жеткізді. Жауаптылардың мәліметінше, 1985 жылы ауылдан зират басына дейін асфальт жол төселініп, 2019 жылы кесенеге 4,5 миллион теңгеге жөндеу жұмыстары жүргізіліпті. Облыс әкімі қосымша тапсырма беріп, бүгінде төселініп жатқан жолдың сапалы әрі жылдам аяқтау керек екенін айтты. Жолдың сапасы адам келер, кетеді, качествосы болуы керек. Ұятқа қалдырмайды. Жақсы. Президент тапсырмасына сәйкес Шоқан Уәлиханов музейіне жөндеу жұмыстары қажет. Себебі туризмді дамытуға және туристердің көптеп келуіне сеп болмақ. Өңірге барған облыс әкімі музей ішін аралап жаңалау жұмыстарымен танысты. Артынша 1979 жылы бой көтерген музей іргесіндегі Шоқан ескерткішіне көтерілді. Сатылары сын көтермей, сынуға шақ тұрған құрылыс материалдарының бары байқалды. Мына жерде қараңыз, бәрі кілегі отырған. Үстіне ана бата ойынан су аққанда мына бәрін көтеріп жіберген. Ескерткіштің өзі сіздер құрастырдыңдар ма? Иә, бронзамен қайталап, иә, байлап орнына келтіреміз. Міне біз енді нақты шыққан жоқ, мына бір бұрышында тесік бар дейді. Су ағады дейді. Оны жабыңдар. Иә, жабамыз. Айта кету керек, өңірде әлеуметтік дүкендер саны артып келеді. Бұл ең алдымен тұрғындарға тиімді. Облыс әкімі осындай дүкендердің біріне барды, бағаның қолжетімділігін бағамдады. 1 литрлі қанша сіздерде? 1 литрі бізде 610 ең арзаны. А сен қанша дейсің? 750. Май бізде арзан, иә, өте арзан. Мұнан соң Бейбіт Исабаев Сарыөзектегі құрылысы басталған бірнеше нысанды аралады. Бірі Көксай кен орнын игеру кәсіпорнының қоймасы. Құрылыс монтаждау жұмыстары 1 наурызда басталыпты. 3,5 миллиард теңгеге салынып жатыр. Әзірше 100-ден аса қызметкер жұмыс істейді. Объектіні іске қосса, тағы 80 жаңа жұмыс орны ашылады дейді компания өкілдері. Өңір басшысы болашақта ауданның әлеуметтік экономикалық дамуына серпін беретін нысан деп бағалады.
Сапар барысында Бейбіт Исабаев өңірдегі ауыл аманаты жобасы аясында атқарылып жатқан жұмыстармен танысты. Қарашоқ ауылдық округінің ұсынған жобасы 293 миллион теңгені құрайды. Яғни аймақта мал шаруашылығын дамыту, сүт фермасы, макарон, тұшпара цехы, жылыжай, шаштараз, қолөнер бұйымдарын жасау орталығы, жанар жағармай бекетін салу жоспарда. Облыс әкімі пайызсыз берілетін мемлекет қаржысын тиімді пайдалануға бағытталған бастамадан оң нәтиже күтетінін жеткізді. Келесі жыл тағы алыңдар, расширять етіңдер, тағы алыңдар, тағы алыңыздар, жасаңыздар. Ол жасаған нәрсең тышқан мал қолмайды ғой, балаларыңа, немерелеріңізге қалады ғой кейін. Ертең пенсияға шықсаңыздар да ақыл кеңес беріп басшыға, балалар былай жасаңдар деп отырасыздар. Талдықорған қаласындағы Айсұлу тігін фабрикасы қарқынды дамып келеді. Оған дәлел аудандарда да филиалдар ашылған. Сарыөзекте де жұмыс істеп тұр. 2022 жылдың қараша айында жұмысын бастапты. Бүгінде 25 адам қызмет етеді. Текелде аштық біз. Істеп отыр бізде 40 адам. Швеница. Біз болашақ қойған мақсатымызда Жетісу облысының бір аудандарын ашуға. Алакөл ауданы, Сарқанды ауданы, Ақсу ауданында, Панфилов ауданында. Өзіміз сол мақсатқа келе жатырмыз. Жұмысымыз жүріп жатыр. Объем көбейгенден цехтар ашыла береді. Осылайша облыс әкімі өңірдегі құрылыс және жөндеуді қажет ететін нысандарды толығымен аралады. Жұмыс қарқындарына баға беріп, сәттілік тіледі. Кербұлақ ауданында 1300 адам үй кезегінде тұр. Бірі ауған соғысының ардагері Дүйсен Смайлов. Аудандағы 48 ардагердің бірі кезегіне алаңдаулы. Әкім 2 жылда үйлі боласы деп сенімен айтты. Салынып жатқан көп қабатты үйлер алдымен көп балалы аналар мен жағдайы төмен отбасыларға беріледі. Биылғы жоспарға сай Кербұлақта 60 пәтерлі 2 үй берілмек. Көбірек үй салайық, тездетіп, кезекті жылдырып, 2-3 жылдың ішінде үй алып беру керек болды. Басқа жол жоқ. Айттым солай, турасы деп қандай. Басқа жол жоқ. Көбірек жаңағы саламыз. Сонда мен кезектегі үйлердің сенде қанша? 1300 адам ба? 1300 адам деген бұл өте көп. Басқа жол жоқ, сөйтеміз. Күтесіз. Дейсіз. Айтқан түсіндім. Ал Руслан Анархановта ол жол алаңдатады. Айтуынша Майтөбе ауылындағы ішкі жолдарды жөндеу басталған, бірақ аяқсыз қалыпты. Халық өздігінше өткел салып алған, бірақ техника технологиясы салынғанда сапа болушы ма еді? Облыс әкімі мәселені назарға алғанын айтты. Бізде үлкен бір вопрос жаңа су мәселесі. Талай жылдан бері келе жатыр. Шешілмей келе жатыр әйтеуір. Ауыз су жоқ халықта. 2 жылға шыдап халық дұрыс су ішіп отырсын. 2 жылдан кейін міндетті түрде саламыз. Жиында ел ішіне іріткі салып жүргендер жайлы да айтылды. Аудан басшылығының айтуынша әлдегімдер ойға қонымсыз мәселені көтеріп, әкімдікті де елдің де мазасын алып болған. Ниеті бұзықтарға шара қолдануын сұрады. Бейбіт Исабаев құқық қорғау қызметкерлеріне тапсырма берді. Ел бірлігі ең құнды дүние. Бірлік бекем болғанда ғана нәтижелі тілік болатынын айтқан өңір басшысы ауданның даму көрсеткіштеріне де тоқталып өтті. Кербұлақ ауданының әлеуметтік экономикалық дамуына облыстық бюджет бар, республикалық бюджеттен 28 миллиард теңге қарастырылды. Бірінші жартыжылдықта мен барлық облыстың аудандары, қалаларының халқымен кездесу өткіземін. Ең соңғысы осы келесі аптада, бір екі аптадан кейін мен Талдықорған қаласымен кездесемін. Сонымен жартыжылдықта бүкіл облыстың аудандарын, қалаларын аралап шықтым. Әрине Талдықорған қаласының бюджеті менен Кербұлақ ауданының бюджетін салыстыруға болмайды, бірақ теңгемене 28 миллиард облыста бір де бір ауданға мұндай қаржы бөлінген жоқ. Атқарылып жатқан жұмыс көп. Мәселен Қарашоқы, Аралтөбе, Шаған ауылдарында су жүйесі қолға алынған. Ал Ақбастау, Тастыөзек, Қосағаш, Қазынсу, Қарлығаш ауылдарының сумен жабдықтау бойынша құжаттары әзірленіп жатыр. Бұйырса келесі жылдың 2-ші 90-ында жұмыстар басталмақ. Ал Раушан Сүлейменованың көтерген мәселесі Қарашоқы ауылдық округіндегі Руник арқарлы елді мекенінің жарықшамдары. Айтуынша ауылда 240 халық, 70 түтін бар. Өзім қазір зейнеттемін, 40 жыл медицина саласында істегем. Сол сізге мынандай сұрақпен келдім сізге. Біздің ана руднике шам освещение жүргізіп берсеңіз, қаражаттан бөліп, несі сметасы бәрі дайын, сол туралы келген. Раушан ханым, 50 миллион көп ақша емес, былай қарасақ. Бірақ біз біріншіден орынды ма, орынды емес пе сіздің өтінішіңіз? Орынды. Жағдай. Орынды деп санаңыз енді. Жағдай. Освещение сізден де төмен елді мекендер бар ма жоқ па? Әлеуметтік әділдік, заңдылық деген принцип бар.
сол жағынан егер дұрыс болатын болса, мен көмектесем, шешеміз. Екінші жолы бар, сіздерде үлкен бір проект кіріп атыр. Оны мына Қанат Болатұлы шешіп, 4-5 жылдан бері шешпей келеатқан ғой, олар жігіттер кірісіп атыр, үлкен инвестиция саламыз, 3 жылдың ішінде үлкен жұмыс істейміз деп атыр. Егер ол жұмыс істеп атса, сіздің жарығыңыз емес, көшеңізге де көмектесуге біз өтініш жасаймыз оларға. Жұмысыңызға сәттілік тілейміз. Кезесу барысындағы тағы бір көтерілген өзекті сұрақ жер мәселесі. Шекаралас жатқан Көксу ауданының кей жер телімдері Кербұлақ ауданына қараған ба, жоқ керісінше ме, белгісіз. Мәселемен бас қатқан Сләмхан Бай мырза әкімнен осы жөнінде нақты жауап сұрады. Менің жерім деп аймақта мен әскери прокуратурам дейді, Қанат деймін бір жігіт алып алған. Егін салады. Ал мені жерден бұлай өтсең, сенің малыңды мен қамаймын. Менікі дейді, соям өткізем деді, маған айтқаны. Қоғалы агроинвест деген, Қанат деген азамат, ол Көксу ауданының жерінде өзінің базасы бар, өзінің жері бар. Оның бер жағында біздің Кербұлақ ауданының жайылым жері бар. Біз ол кісіні шақырып, осыдан екі апта бұрын, сол ауылдың азаматтарын, Сәрізөк ауылын военкомат жақта бәрін жинап, мен жиналыс өзім өткізіп, барып жерлерін бәрін көрсетіп, бекітіп бердік. Қандай ол жерде проблема жоқ. Оған дейін болған, ол проблема шешілген, ағай атамыз естімей қалған шығар. Қанат дейін ба өзіңізбен аттас? Онда шақырыңыз, халықпен шақырыңыз, ана Көксу ауданының басшылығымен сөйлесіңіз, бұл мәселені шешу керек. Көмектесеміз. Ал Алмат Бақытжанұлын Қарымсақ ауылындағы көпір жағдай алаңдатады. Су тасса шайып кететін көрінеді. Қауіпсіз көпір қашан болады? Ол көпірден басқа қатынайтын жол жоқ па? Қатынайтын жолдың арғы жағында, мына сол жағында бір 18 үй бар, мына жағында бір 15 үй бар. Балалар соған қатынайды, сол көпір арқылы сабаққа келеді. Қарымсаққа. Бірге барып көріңіздер. Келесі жылдың егерде шын мәнісінде халық қатынайтын ортасында басқа көпірден басқа жол жоқ болатын болса, амал жоқ. Не істейміз енді? Көріңдер. Сонан кейін ұсыныс бересіңдер, келесі бюджетке онда қарастырамын. Түсіндім. Қағазыңызды беріп кетіңіз. Жиында жұртшылық аудан әкімі орнында қалса деп те тілек айтты. Оған себеп әлеуметтік желілердегі гу-гу әңгіме. Әкім бұл мәселенің де басын ашып берді. Ауданның қазіргі басшысы өз орнында жұмысын жалғастыра береді. Жалпы кездесуде 20-дан аса тұрғын сұрағына жауап алды. Жиын соңында облыс басшысы жұртшылықты межелеген мақсатқа жету үшін бірлесе жұмыс істеуге шақырды. Шалқар Нұрмұхамбет, Жасұлан Шымкенже, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу арнасы, Кербұлақ ауданынан. Осы аптада Талдықорғанда халықты толғандырған мәселелер көтерілді. Облыс әкімі Бейбіт Исабаев азаматтарды жеке мәселелері бойынша қабылдады. Бұл ретте ең өзектілерінің бірі тұрғын үй болып қала береді. Биыл облыста рекордтық көлемде тұрғын үй тапсырылмақ. Жыл соңына дейін 1000 шаршы метр тұрғын үй беру жоспарлануда. Оның жартысы бюджет есебінен. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 8 есе көп. Осылайша үй кезегінде тұрғындардың 13% баспанамен қамтылмақ. Айта кетейік, Талдықорғанда мемлекеттік тұрғын үй қорынан баспана алуға 16 000 адам кезекте тұр. Алайда тұрғын үй мәселесі кездесуде көтерілген жалғыз проблема емес. Облыс басшысы тұрғындардың барлық сұрақтарын тыңдап, жауапты тұлғаларға нақты тапсырмалар берді. Әкімнің қабылдауына келген азаматтардың қатарында Текелі қаласының тұрғыны Айдар Төлеғұлов бар. Ол тұрғын үй апатты деп танылып, бұзу туралы шешім шыққан. Қазір ол отбасымен бірге жалдамалы пәтерде тұрып жатыр. Жергілікті билік орнына ұсынған баспанадан бас тартып отыр. Себебі мүгедектігіне байланысты екінші қабаттан жоғары емес пәтерді қажет етеді. Ал өзі тапқан үй құны бөлінген бюджеттен 2 миллион теңгеге қымбат. Жағдайды естіген Бейбіт Исабаев Текелі қаласының әкіміне осы мәселені тез арада шешуін тапсырды. Қажет болса облыстық әкімшіліктегі басшылық өз еркімізбен бір күндік айлығымызды жинайық. Бірақ мына кісінің мәселесін тез шешіп беру керек. Денсаулығына байланысты бұлай созуға болмайды. Тез арада мәселені заңды түрде шешуді тапсырамын. Алаңдамасаңыз болады. Мәселеңізді тез арада шешеміз. Мен оған уәде беремін. Нұрдана Мақсұт жалғыз басты ана. Осыдан 2 жыл бұрын жолдасынан айырылып, 3 баласымен жалдамалы пәтерде тұрады. Бала қарауында болғандықтан жұмыс істемейді. Тек ай сайын алатын жәрдемақыға күнелтеді. Үй кезегінде 420-шы болып тұр. Аймақ басшысынан кезегін жеделдетуді сұрады. Ай сайын бір рет продуктовый набормен балаларына мектепке, балаңыз мектепке барамын үлкені, тегін киім-кешек берсін ма, тегін киім-кешек беріп отыр ма? Ошылуға тіркедім, былтыр тіркедім. Тек контрольға алмаз. Тезірек көбірек үй салу керек та кезектің бәрін азайтуымыз керек. Бұрын нашар салынбай қалған ғой.
Үйлер соңғы жылдары аз салдық баған. Біз енді біз 4-5 үйді осы бір биылдың өзінде 2 үй, келесі жылы 2 үй салып жатырмыз осы. Авария үйлерге де ақша бөліп салып беріп жатырмыз. Бірақ кішкене тосасын. Есік осы қарқынмен біз үйді сала беретін болсақ қамтамасыз етеміз. Кездесуде тұрғындар әлеуметтік мәселелерді де көтерді. Алакөл ауданына қарасты Қабанбай ауылындағы жеті көшеге жетпей қалған ауыз су, бұдан бөлек спорт алаңдары мен мәдениет үйінің жағдайы да айтылды. Облыс басшысы бәрін тыңдап, жауапты мамандарға мәселені шешу жолдарын анықтауды тапсырды. Нұржан Қасаболат, Надир Хамзин, Жетісу арнасы. Былтыр Алматы облысында мемлекеттік бюджет жоспары 105%-ға орындалған. Өткен жылғы әлеуметтік экономикалық даму қорытындысына сәйкес, экономиканың барлық секторларында өсу динамикасы байқалады. Бұл туралы өңір бюджетінің атқарылуы жөнінде мәслихат депутаттарының жиынында айтылды. Былтыр Алматы облысына 609 миллиард теңгеден аса инвестиция тартылған. Экономика секторларының барлық бағыты қарқынды өскен. Өндіріс көлемі шамамен 9%-ға, өңдеу секторы 8-7%-ге ұлғайған. Мәслихат депутаттары алдында сөз алған аймақ басшысы 2022 жыл өңір үшін өзгерістер мен трансформация жыл болды. Агроөнеркәсіптік кешенді қолдауға 34,1 миллиард теңге қарастырылған. Аясында 15 мың шаруа қолдауға ие болған. Бағдарламалар аясында шағын кәсіпкерлік саласында оң динамика байқалып отыр. Көрсеткіштерді баяндаған аймақ басшысы бюджеттің кіріс шығысына есеп берді. Қазына қаражатын тиімді пайдалануға баса көңіл бөлінгенін атап өтті. Жоспардың негізгі орындалмауы облыстың екіге бөлінуімен байланысты дейді. 674 саяжай бар, оның ішінде 183 мың халық пропискада тұр. Енді пропискасыз жүрген адамдармен есептеген кезде одан да көп болады. Ол проблемалардың бір үлкені. Кейін 52 үш ауысымды мектеп бар. Ол да үлкен проблема. Оның ішінде бір-екеуі уже 4 ауысымдыға ауысуға дайын тұр. Оны шешпесек болмайды. Ол біздің ең бір басым бағыттар болу керек. Оны халықта, депутаттарда бәрі түсіну керек. Біз анау жайлы мектеп жобасымен биыл 28 мектеп бастайық деп жатырмыз. Былтыр облыс әкіміне тұрғындар тарапынан 1029 сұрақ келіп түскен. Халықты толғандырған мәселелердің басым бөлігі түкш саласына қатысты. Өтініш тілектердің 20%-ын шешуге бюджеттен қаржы бөлінген. Жалпы жиында Марат Сұлтанғазиев өңірдегі саяжайлар проблемасын шешу, үш ауысымды мектептерді жою, ауыз сумен қамту жайын баяндады. Сонымен қатар басқосуда депутаттар алдында бірнеше басқарма басшылары есеп берді. Алматы облысында әзірленген екі қала құрылыс жобалар қарастырылды. Оның біріншісі Қонаев қаласының бас жоспары 2020 жылға дейін даму және Алматы агломерациясы аумағындағы үлкен Алматы Бакаттан кейінгі екінші ободной кольцоға дейінгі аумақты жасалған кешенді схема. Облыс орталығы Қонаев қаласы болған себебінен административтік нысандар және мемлекеттік мекемелер бой көтеру қарастырылған. Әлеуметтік нысандар барлығы қазір 27-ні құрайды. Облыстың әр саласында алғалған жоспары көп. Әсіресе әлеуметтік бағыт дами түсет. Жаңа жобаларды жүзеге асыру жоспарда. Жауаптылар нысандардың сапалы орындалуын қадағалау үшін халық қалаулыларын бірлесіп жұмыла жұмыс істеуге шақырды. Амина Құдайберген, Асат Мұсабеков, Жетісу арнасы, Алматы облысынан. Барлық жағымды жақтарға қарамастан кемшіліксіз болмайды. 2022 жылдың қорытындысы бойынша Алматы облысында 13 индикаторға қол жеткізілген жоқ. Оның 9-ы ұлттық жоба шеңберінде. Осындай сандарды аптада өңірдің экономика және бюджетті жоспарлау басқармасының басшысы Аслан Ораз келтірді. Өкінішке қарай ойланатын жайт ауыл шаруашылығы саласындағы инвестициялардың жетіспеушілігі, өндірісті ұлғайту қажеттілігі, туризм саласын дамыту. Алматы облысы басшылығының отырысында тағы қандай мәселелер талқыланды? Келесі сюжеттен көрелік.
5 жылдық даму жоспары бойынша облыста 10 ұлттық жоба іске асуы тиіс. Басым бөлігі агросаламен сабақтас. 5 жылдың 1 жылы өтіп кетті. Алайда ауыл шаруашылығында ұлттық жобаға тиесілі индикаторлар көрсеткіші көңіл көншітпейді. Қойылған міндеттер орындалмай жатыр. Тартылған инвестиция жеткіліксіз. Өндірілген өнім көлемі еселенудің орнына кері кетіп барады. Кемшілігі көп. Облыс әкімі осы салаға жауапты басшылардан есебін сұрады. Алайда мардымды жауап ала алмаған сыңай. В прошлом году тоже не достигли установленного индикатора. Здесь в чем проблема? Наши снизились, поэтому предприятие... В связи с чем снизилось? Спрос населения упал. Да не бывает, что спрос упал. Может, просто на рынки выйти не могут, на экспорт может выйти не могут. Люди же как кушали, так и кушают, ни больше, ни меньше. Наоборот, стали больше импортировать, наверное. Вы, если что-то не исполнили, надо работу над ошибками выполнять. Межелі жоспарды орындай алмай қалу да, асыра орындау да жақсы емес. Бас экономист сөзінше, бұл бюджетті жоспарлауға кері әсер етеді. Мәселен, өткен жылы шетелдік туристер ағыны артып, жоспардан асып түсіпті. 147%-ға артық орындалған. 2022 жылы туристерге визасыз кіру мемлекеттерін ашты да, осыған байланысты 26 мемлекет қосылып, осыған байланысты туристер саны көбейіп кетті. Bunu kalı есептейді виза и сразу Алматы облысына не алған бойынша ма тұратын? Жаңағы тур фирманың пакет алуған байланысты соңында араб мемлекеттері Қытай, Индия келгендер. Жиында халықтың өмір сүру ұзақтығы мәселесі де қаралды. Облыстағы көрсеткіш 73 пен 74 жасқа тең. Индикатор 99%-ға орындалып тұр. Сондай ақ білім беру саласына қатысты мәселелер де ескерусіз қалмады. Значит, министрлікпен бірлесіп жұмыс жасау керексіздер ғой, мынау 79-ға жеткізіп 77-ден. Мына показатель 81.1 болып тұр. Осы жерде бірдеңке айтып кетсем болады ма? Бізде мына 21 жылдан бастап мына қосымша білім беруге мемлекеттік тапсырыс беруге рұқсат берілді. Әсіресе мына жекеменшік қосымша білім беру мекемелеріне. Бірақ осыған бізде қазір қаржы бөлінбей отыр. Бір балаға 14 мыңнан 16 мыңнан бөлінуі керек, бірақ осы мәселе бойынша біз бірнеше рет көтердік, бірақ қаржы мәселесі бізге қолданыс таппай отыр. Жиында әкім Марат Елеусізұлы тарапынан басқарма басшыларына бағытталған сын ескертпе көп болды. Дегенмен жыл соңына дейін уақыт барын айтып, кемшіліктерді оң нәтижеге өзгертуді тапсырды. Сондай-ақ жоспармен іс сәйкес келуі керек екенін тағы бір ескертті. Меруерт Қыдырбайқызы, Асхат Мұсабеков, Жетісу телеарнасы, Қонаев. Қапшағай су қоймасының жағалауын абаттандыру басталды. Жалпы ұзындығы 5.5 шақырым жер. Жоба бойынша тротуарлар мен велосипед жолдарын салу, көгалдандыру, воркаут алаңын тұрғызу, амфитеатр, коммерциялық алаңдарды орнату, қосалғанда жағажайды толық қайта құру көзделген. Нәтижесінде 400 жұмыс орны құрылып, бюджетке жылына 2 миллиард теңге түсім түседі. Жағажайды абаттандыру маусым айының соңына дейін аяқтаңыздар. Облыс әкімі Марат Сұлтанғазиев жағалаудағы мердігерлерге осындай тапсырма берді. Тамызда біткені ешкімге керек емес, шомылу маусымында халық игілігін көру керек деді. Өңір басшысы сәрсенбідегі таңын Қонаев қаласын аралаудан бастады. Ең әуелі қалалық жағажайға барды. Мына жерде жолдың қасында арық кетеді де, арықтың қасында велодорожка кетеді. Велодорожкадан кейін пеші дорожка. И вот тут уже жаңағы нелер. Променадтар, жаңағы бизнес объектілерінің бәрі осында болады мына жерде. Қала әкімі жазғы маусымда 8-ші жағажай келбеті қандай болатынын суреттеп берді. Көріктенетін сыңайлы. Өткен жылы басталған жұмыс 2 айда аяқталады деді мердігер. Алайда 1-3 шақырымға созылып жатқан аумақта қазір жерді көтеру жұмыстары ғана аяқталыпты. Марат Елеусізұлы, тамызда біткені ешкімге керек емес. Ең құрғанда маусым соңында қолданысқа берілуі керек деп пәрмен беріп кетті. Күніне қанша сағат істеп жатсыз? Қазір пока жұмыс қаражат болмағаннан біз қазір кішкене тоқтап тұрмыз. Қазір қаражат түссе уже бастаймыз деп отырмыз бәрін. Ал былай материал бәрін сатып алып дайындап қойғанбыз. Сразу сейчас будем. Иә, біз бастаймыз. Біз қаражатпен кішкене тоқтап қалдық. Енді тоқтап қалғансын соның сроктарын қайтадан жетуіміз керек. Бір ай емес. Оны қуып жетеміз деп отырмыз. Екі ай емес, бір айда бітірейік. Просто 40 адам емес, 80-100 адам қоямыз. Жоқ, оны қосамыз. Ол жағынан біз бәрін дайын тұрмыз қазір.
Мердигер каражат болса бәрі реттеледі дейді. Ал 5-ші жағажайда құрылыс қызу жүріп жатыр. 10-ші мамырда басталған іс 15-ші маусымда аяқталады деп жоспарланған. Бұл нысандағы техника мен жұмысшы қозғалысына қарасақ, уақытымен аяқталатындай көрінді. Мердигер Urban Complete өкілі халықаралық экологиялық стандартқа сай жағажай бой көтереді деп отыр. Чтобы соответствие ЛЛФ было поле, здесь планировалось. Здесь, значит, у нас главный вход. Идея такова, чтобы у нас с двухполосной, с перспективы на четыре полосы, панорама сразу выходила на водохранилище напрямую, ничего не загораживала. Легкие тентовые конструкции, все очень крепкое. Келесі нысан халық серуендейтін саябақ болды. Орталық пен Женіс паркі де жаңғырып жатыр. Бұл жұмыстарға 800 миллион қаржы бөлініпті. 1,5-2 ай ішінде қолданысқа беріледі деп жоспарланған. Алдағы уақытта бұл жерде амфитеатр, мұз аренасы пайда болады. Бұрынғы үлкен айналмалы аттракцион ескіргендіктен жаңасы орнатылмақ. И плюс здесь будет еще колесо обозрения. Мына жерде колесо обозрения болған. Оны демонтировали, потому что жұмыс істемей тұрды, уже өзінің несі біткен ғой, ресурс опасный был. Поэтому его демонтировали, и здесь будет, вот здесь будет колесо обозрения еще будет. Ну, анау, то, что ледовая арена, колесо обозрения, оған и инвестор тапса да болады ғой. Лучше сэкономите, басқа паркке, а мынаны инвесторлерге істетіңіздер. Иә, хорошо. Облыс әкімі 95%-ға құрылыс аяқталып тұрған скейт саябақта да болды. Қала басшылығы 1-ші маусым балалар күнінде алаңды ашуды жоспарлап отыр. Бұл енді республикада жоқ десек болады. Алматыда бар, бірақ Алматыда бұдан кішірек. Қазіргі таңда мынау құрылыс жұмыстарының барлығы бітті. Бітпей тұрған 1-2 несі бар, анау потому что несі бізге навес керек болып тұр, одан кейін жаңағы смотровая площадка керек. Оның орнын бәрін дайындап қойды. Жалпы біз бірінші үйінде уже ашамыз ба деп отырмыз. Жалпы озеленениенің бәрін аумағының өзі 3000 квадрат алып отыр. Енді мынаның ішінде өзім ойлаймын, үлкен-үлкен жарыстар өткізетін боламыз келешекте. Енді уәде бойынша мында этот халықаралық жарыста сай болу керек қой? Сай болу керек. Әкім таңнан барған соңғы нысан Сейфуллин көшесі болды. Мұндағы абаттандыру жұмысын көрді, кемшілікті айтты. Көлік жүретін жолды кеңейтуге кеңес берді. Мердігер сөзінше барлығы талапқа сай болады. Марат Елеусізұлы, барлық нысанда құрылыс қарқынын үдету қажет. Мердігерлер межелі мерзімде жұмысты аяқтасын, қажет болса күнде қадағалаймыз деді. Меруерт Қыдырбайқызы, Жайдарбек Нұрбек, Жетісу телеарнасы, Қонаев. Жетісуға көктем ерте келгенмен ерген қар мен көшелерден де көріп кетті. Шұрық тесік жол жаяуды да көлікті де әбігерге салды. Тіпті Талдықорғанда өткен жылдан бері жолдар жөнделмей аяқсыз қалған. Жауаптылар мәліметінше Талдықорғанда биыл 182 көшеге ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізілген. Бүгінде тек 8 шақырым аяқталыпты. Қалғанын шілде соңына дейін жөндеу жоспарда. Жалпы жасалған жолдардың сапасы сын көтере ме? Бұл Қабанбай Батыр көшесі. Асфальттың тозығы жетті ме, жолдың кейбір тұстары қазір жарамсыз күйде. Шұрық тесік жолдарды қанша жамаса да, сапасы сын көтермейді. Көліктің жүруіне де кедергі дейді жүргізушілер. Біздің енді кетіп жатқан машинамыздың ходокісі барлығы сол ямылдың кесін ремонтқа кетеді. Мына тапқан табысымыз, пенсиямыз да соған жетпейді, шын айтып отырмын, пенсионермін өзім. Мына бір машинаның майын ауыстырған өзі 20 мыңға айналады. Ренжімеңіздер, сондай болдың жағдайы барлығы. Жол біраз болды, жасалмай тұрғанына постоянно осы міне. Алдында міне алдыдағы көшеден ям ұстап, мына алдыңғы дөңгелегінде шишка тұр қазіргі жағдайда. Каждый раз осы көшеден обязательно дөңгелекке и ходовкаңа бір зияны тиіп жатады постоянно. Өткен жылы Сланов көшесінде ескі жол жабыны толық алынған болатын. Бір жыл өтсе де жанасы әлі салынбады. Жергілікті тұрғындар көшені айналып өтуге мәжбүр. Бұл көліктермен қатар адамдарға да қолайсыз дейді. Бір жыл болды ғой аяқталмай жатқанына. Адамдарға ыңғайсыз. Айналып жүреміз. Өткен жылы асфальтты алып тастады, содан бері жатыр. Кәріз суы бәрі осы жерде міне. Біз жүре алмаймыз бұл жолмен. Белгілі болғандай, дәл осылай бірнеше көшенің жөндеу жұмысы аяқсыз қалған. Оған жауапсыз мердігердің жұмысы себеп. Сондықтан бөлінген қаражат кері қайтарылды. Бүгінде екінші рет тендерге беріледі. Алдағы уақытта күрделі жөндеу жұмыстары басталады. Айта кетейік, биыл шаһарда 182 көшені ағымдағы жөндеуден өткізу жоспарда. Оның 8 шақырымы толық аяқталды. Бөлінген қаражатқа 26 көше жоспарлап отырмыз, 12,5 шақырым. Сонымен бірге орташа жөндеу жұмыстары 78 көшеге жоспарланған, 37-те 4 шақырым. Қазіргі уақытта біз
12 көше 8 шақырым уже аяқтап отырмыз. Ағымдағы жөндеу жұмыстары бойынша Гордостро мердігер мекемесі, ал орташа жөндеу жұмыстары бойынша ол жақты 10 шақты мердігер мекеме тартылған. Құрылыс күрделі орташа жөндеу жұмыстарына қазіргі 10-нан аса мердігер мекеме жұмыс істеп отыр. Талдықорғанда жолға жауапты мердігердің бірі Гордостро 10 жылдан бері жол құрылысымен айналысады. Өздеріне тиесілі 21 көшенің жөндеу жұмысын сәуір айында бастапты. Қазіргі таңда 3 негізгі көшеде жұмыстар аяқталды. Атап айтсақ, Жансүгіров, Тәуелсіздік және Абылай хан көшесі. Мекемеде 20-ға жуық адам жұмыс істейді. 10-нан аса техникасы бар. Келісім шартқа сәйкес, шілде айында жобаны өткізуді көздеп отыр. Амал жұмыстарын разлив бәрі жақсы. Сантиметр если келсек 7 сантиметрден жоғары, 5-тен жоғары салып келе жатамыз. Енді на Жансүгірова Назарбаев көшесінде болды. Біраз тесік жұмыстар, жамау жұмыстары. А былай қалған көшелер енді өте нашар жағдайда. Особенно люктар. Қалада мердігерден дайын жобаны арнайы сала мамандары қабылдап алады. Бірі мыстау жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Қолданылған материалдан бастап, жүргізілген жұмысқа дейін қатаң бақылауда, дейді мекеме басшысы. Олар, допустим, подрядчиктің нарушениесі болса, біз заказчикқа письмо жазамыз. Заказчикқа и подрядчиктің дирекциясына хат жазамыз. Хат жазғысын олар шығатты заказчикке көрет. Нетпесе біз ГАСКа арыз жазамыз. ГАСКа бұл кісілерге штраф салады. Сол үшін де срок береді. Осындай күнде устранить ету керек деп устранить етпесе штраф салады. Жол жөндеу жұмыстарын қалалық әкімшілік шілде айында аяқтауды жоспарлап отыр. Айта кетейік, биыл Талдықорған қаласының ағымдағы жөндеу жұмыстарына облыстық бюджеттен 6,1 миллиард теңге бөлінген. Камила Тыншта, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Жаңа бастамалар, жаңа мүмкіндіктер. Алматы облысында үкіметтік емес ұйым өкілдері арасында өткен байқаудың жеңімпаздары анықталды. Сайысқа әлеуметтік бағыттағы жобалар түсті. Айта кету керек, бүгінде көптеген ұйымдар бұл жобаны қуана қолдайды және өз идеяларын жүзеге асырады. Олардың арасында үздік шыққан 10 жобаның авторы марапатталды. 1 миллион теңгеге қайтарымсыз қаржы иеленді. Игі бастаманы облыстық ішкі саясат басқармасы ұйымдастырып отыр. Жаңа бастамалар, жаңа мүмкіндіктер жәрменкесіне тек үкіметтік емес ұйымдар мен қоғамдық бірлестіктер ғана қатысады. Дәстүрлі жәрменке Алматы облысында жыл сайын ұйымдастырылады. Сәйкесінше аймақтағы үкіметтік емес ұйымдар жұмысы да қарқын алып келеді. Бүгінгі таңда еліміздегі азаматтық қоғам институттары мемлекеттің стратегиялық серіктестігі және тірегі болып отыр. Қоғамды одан ары демократияландыру тұрғысындағы саясаттың арқасында бұл бағытта көптеген игілікті істер атқарылуда. Жылдан жылға заңдылық база жетілдіріп, қаржы бөлінуде. Мемлекеттік органдар мен үкіметтік емес сектордың өзара іс-қимылдары нығаюда. Яғни осы секторды дамытудың мемлекеттік жүйесі қалыптасты деуге болады. Биыл қатысушылар 30 жобаны ұсыныпты, оның ішінде 10-ы грантқа лайық деп таңдалды. Жеңімпаздар қатарында мүмкіндігі шектеулі балалардың білімдері мен денсаулықтарын қалыпқа келтіруге күш салып отырған ұйымдар да бар. Сондай-ақ көпбалалы аналар бастаған бастамада қолдау тапты. Қонаев қаласындағы Ана Сәулесі бірлестігінің басшысы 16 жылда алғаш рет осындай қаржылай қолдауға қол жеткіздік деп қуанышымен бөлісті. 16 жылдан бері мен қанша жаңағы бағдарламаларға қатыссам да бірінші рет міне әлеуметтік жобаны ұтып жатырмын. Көп-көп алғысымды айтамын. Көп балалы аналарды құттықтай олардың тігін цехына да кіріп шықтық. Істері қызу. Жанат Медет қызының 16 жыл бұрын бар болғаны бір тігін машинасымен бастаған ісі дөңгелеп тұр. 20-ға жуық қыз келіншек осында тігін тігеді. Қазір заманауи құрылғыға да қол жеткізген. Көрпе тігетін екі станок, жүн түтетін құрылғылар мен ою оятын арнайы аппараттары да бар. Міне бұл құрылғының ішінде 360 түрлі көрпенің сызбасы бар. Кез келгенін таңдайсыз. Қосу батырмасын іске қосылғаннан кейін міне станок іске қосылады. Бәр болғаны 17 минуттың ішінде бір көрпе дайын болады. Осы станок арқылы бұл цех күніне 150-ге жуық көрпені дайындайды. Thank you.
Бірлестік бұл жолы тігін цехының емес, түшпара цехының грантын жеңіп алды. Енді ас бөлмеге икемі бар аналар сол цехта қызмет ететін болады. Енді аналар әр түрлі болады ғой. Біреуінің қолынан тігін келсе, біреуінің қолынан аспаздық келеді. Сондықтан да осы мына пельменный цехтің жаңағы жобасын ұтып, біраз аналарымыз осы пельменный цехті ары қарай тұшпара тиетін болады. Тың бастамаларын ұсынып, жеңімпаз болғандар алғыстарын айтып сөз сөйледі. Кейбірі мүмкіндікті пайдаланып, түйткілді мәселелерін жеткізіп, өңір басшылығын құлағдар етті. Бірі жер мәселесін көтерсе, екіншісі мемлекеттік конкурстардың бір жылға ғана екенін айтып, бұл біз үшін тиімсіз деді. Тым болмаса, үш жылға созылса деген тілегін білдірді. Дәл осы тұста ішкі саясат басқармасының басшысы өңір мәслихатымен жуырда ғана осы мәселе талқыланды. Енді конкурстар үш жылға жалғасады деп түйінді шешті. Айтып, тілегін айтқан бірлестік басшысын қуантты. Меруерт Қыдырбайқызы, Жайдарбек Нұрбек, Жетісу телеарнасы, Қонаев. Күмбірлеген күй, әуелеген әуезден, құлақ құрышын қандыратын көнеден жеткен танысын. Қазақы нақыштағы киімдер мен музыкалық қойылым ұсынған әртістер. Мәдениет және өнер саласы қызметкерлері кәсіби мерекелерін осылай атап өтті. Бекен Римов атындағы Талдықорған драма театрында мерекелік шараға облыстың әр өңірінен өнерпаздар келген. Келі сахна төрінде 80-ге жуық өнер майталмандары құрметке бөленіп, сала үздіктері анықталды. Мәдениет және өнер қызметкерлері күні биыл ерекше аталып өтті. Сахнадағы сән салтанат елдің жүзіне қуаныш ұялатты. Әлемдік деңгейдегі жүлде тапсыру рәсімінен кем болмады дейді жиылғандар. Шараға облыстық мәдениет саласының үздіктері, қалалық мәдениет үйі және өнер ошақтарының қызметкерлері қатысты. Өңір басшысының орынбасары Рустам Али арнайы келіп, сала мамандарын атаулы мерекелерімен құттықтады. Мәдениет пен өнер егіз ұғым. Ол халықтың көркемдік көкжиегін, терең танымы мен эстетикалық тағылымын қалыптастыратын, шығармашылық рухын, парасат деңгейін танытатын аса маңызды сала. Руханият саласында еселі еңбек етіп жүрген баршаңызды кәсіби мерекелеріңізбен облыс әкімі Бейбіт Өксіпайұлы Исабаевтан шын жүректен құттықтаймын. Артынша мәдениет саласының үздігі еңбек ардагері облыс әкімінің құрмет грамотасы мен арнайы номинацияларға ие болғандар марапатталды. Қатарында Асия Уалиева бар. Ол 1989 жылы Ильяс Жансүгіров атындағы университеттің музыка факультетін оқып бітірген. 2007 жылдан бері Шарал қаласы Зейнеп халықтық әжелер ансамблінің көркемдік жетекшісі болып келеді. Сондай-ақ Алакөл әуендері халықтық вокалды тобының жетекші қызметінде талай жылдық еңбегі зая кетпеді. Марапат алып құрметке бөленді. Халықтық вокалды тобының жетекшісі. Мәдениет пен өнер қызметкерлерінің мерекесіне қарсаңында осы облысымыздағы барлық әріптестерімді мерекемен шын жүректен құттықтаймын. Барлықтарына шығармашылық табыс тілеймін. Және де осы еңбектеріне жемісті болып, біздің Қазақстанымыздың өнері әрқашанда биіктен көріне берсін. Ал Серік Жамал Әжібекова Талдықорған қаласы үлгілі «Мен жұлдыз» бен ән студиясының жетекшісі. 50 жылдан астам өнермен білімді ұштастырған білікті маман бүгін еңбек ардагері медалін кеудесіне тақты. Абыройлы қызметті абыроймен атқару керек, сонда ғана жемісін көресің дейді мәдениет қызметкері. Ең алдыменен адам бол дейді, сонге маман бол дейді. Адам болып қалу біздің ең негізгі осы өмірдегі, осы тіршіліктегі біздің ең бірінші қағидамыз, ең бірінші ережеміз деп ойлаймын. Онан кейін маман болу керек. Жақсы маман болсаң, өзіңнің мамандығыңды сүйсең, мамандықтан жаңылмасаң, сонда ғана мен ойлаймын нәтиже болады деймін. Сондай-ақ марапаттау барысында 25 номинация бойынша мықтылар анықталып, арнайы естелік мүсіндер табысталды. Ал Бекен Римов атындағы Талдықорған драма театры облыстың үздік мәдениет мекемесі атанып, «Шевроле Кобальт» автокөлігіне ие болды. Мекемеге «Шевроле Кобальт» автокөлігінің кілті табыс етілді. Қошеметтеріңіз! Біздің
коллектив, театр мекемесінде жұмыс жасайтын барша әріптестерімнің еңбегінің жемісі бұл деп білем. Және сол еңбектің жемісін бағалаған біздің өңірдің басшылығы, яғни Бейбіт Өксіпайұлынан бастап, Рустам Алиұлы жаңа сахнада барша әріптестердің көрінше осындай марапатты табыстап атыр. Және біздің басқарма басшысы Ермек Әбілқасымұлына ерекше алғысымды білдіргім келеді. Осындай мекемедегі қызметкерлердің жұмысының қаншалықты деңгейде жүріп жатқанын көріп бағалап, бұл марапат бізге одан ары қарай да жұмысымыздың жемісті болуына, былайша айтқанда жолға негіздеме деп білеміз. Азаттықтың арайлы таңынан бастап елдің өркениеті мен мәдениетін қалыптастыру жолында ақын жазушы, кітапханашы, артистер мен архив, музей және өнер ошағындағы өзге де мамандардың үлесі орасан зор. Бүгінде өңірдегі 80-ге жуығы марапатқа ие болды. Елді әлемге танытатын спорт және ұлттың мәдениеті. Сондықтан осылайша өнер иелері мен сала қызметкерлерінің абыройын көтеріп тұруымыз керек дейді Қазақстанның халық әртісі Алмахан Кенжебекова. Өнер мен мәдениет саласындағы еңбек етіп жүрген адамдар үшін бұл енді кәдімгі күтеді бұл күнді. Сондай бір еңбек етіп жүрген, еңбек өтіп кеткен, шынымен майталман адамдар бар. Осы мемлекетіміздің мәдениетіне, өнеріне шынымен еңбек сіңген барлық Қазақстанның түкпір-түкпірінде бүткіл мемлекетіміздің кәдімгі бір жағын көтерісіп тұрған ол бір үлкен сала. Ел аман, жұрт тыныш болсын, айналайын, жылда қуанышпен тойлауға жазсын. Ал шара соңында облыстық филармония және Талдықорған әуендері ән-би ансамблінің ұжымдары елеулі еңбек етіп қажымай қызмет қылғандарға концерттік бағдарламасын ұсынды. Осылайша мәдениет және өнер қызметкерлерінің 10 жылдығы Жетісу жерінде жоғары деңгейде тойланды. Шалқар Нұрмұхамбет, Жасұлан Шынкенже, Жетісу арнасы, Талдықорған. Ал Алматы облысының әкімдігі облыстық музейлер бірлестігіне автокөлік сыйға тартты. Бірлестік мәдениет және өнер қызметкерлерінің кәсіби мерекесі аясында үздік облыстық мәдениет мекемесі атанды. Оған қоса 10-ға жуық сала майталманына ақшалай сертификат табысталды. Ұлт мәдениеті халық өмірінің айнасы. Бүгінде өңірде 292 мәдениет және архив мекемесі бар. Халықтық үлгілі атағы бар 41 ұжым мен 1023 көркем өнерпаздар үйірмесі жұмыс істейді. Кәсіби мереке аясында облыста аталмыш саланы дамытып жүрген 80 қызметкер марапатталды. Оларды құттықтауға облыс басшысының бірінші орынбасары арнайы келді. Айтуынша жыл басынан бері өңір аумағында бір мәдениет үйі мен 10 жаңа кітапхана ашылған. 2023 жылы мемлекеттік шығармашылық тапсырысты орналастыру үшін жергілікті бюджеттен шамамен 8 миллиард теңге бөлініп, бүгінгі таңда 2020 ашылып, оған 35 мыңдай бала қатысуда. Материалдық техникалық базаны жаңартуға 472 миллион теңге бөлінді. Жыл басынан бері 7962 шара ұйымдастырылып, оған 630 мың адам қатысты. Төл мерекелеріңіз құтты болсын. Қоғамдық мәдени деңгейі мен көңіл күйін көтеріп, әрдайым еңбектеріңіз еселене берсін. Сіздерге мол шығармашылық табыстар тілеймін. Мерекелеріңіз құтты болсын. Шара барысында абыройлы еңбек етіп жүрген 11 сала қызметкері мәдениет және спорт министрінің алғыс хатымен марапатталса, үшеуіне мәдениет саласының үздігі төсбелгісі табысталды. Сондай-ақ бірқатарына Алматы облысы мәслихат төрағасы мен өңір басшысының алғыс хаты және құрмет грамотасы берілді. Марапаттарыңыз құтты болсын. Түрлі номинациялар бойынша жеңімпаз атанған 8 қызметкер 100 мың теңге көлеміндегі ақшалай сертификат пен статуэтка алды. Ал үздік облыстық мәдениет мекемесі атағын иеленген музейлер бірлестігіне су жаңа Шевролет автокөлігінің кілті табысталды. Бірлестіктің құрамында 11 музей бар, оның ішінде тарихи өлкетану және мемориалдық музейлер жалпы қызметкерлерінің саны 126 адам жұмыс жасайды. Біз әр бағытта жұмыс атқарыламыз. Біздің барлық қызметкерлердің еңбегі еселеніп, осындай үлкен бір нәтижеге жетіп отырмыз. Облыс басшылығына үлкен алғысымызды білдіреміз. Марапаттау рәсімі біткеннен кейін шара мерекелік концертпен жалғасты. Өңір өнерпаздары ән мен биден шашу шашып, жұртшылыққа көтеріңкі көңіл күй сыйлады.
Ақбота Оралғызы Жайдарбек Нұрбек, Жетісу арнасы, Алматы облысынан. Жетісуда тұңғыш рет эстрадалық симфониялық оркестр құрылды. 10 штат бірлігі беріліпті. Оркестрдің көркемдік жетекшісі болып Қазақстан Республикасы мәдениет саласының үздігі Данияр Жақиянов тағайындалды. Ал дирижер қызметін Қайрат Халықов атқарады. Музыка өңдеуші қызметінде елімізге танымал талантты музыкант өзінің үздігі Илья Башкатов. Қосымша берілген штат бірліктері лауазымына кәсіби білімдері бар Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясы, Чайковский атындағы музыка колледжі түлектері қабылданады. Жетсулық өнерсүйер қауым тұсауы кесілген эстрадалық симфониялық оркестрдің орындауындағы концерттік бағдарламаларын тамашалады. Алғашқы қойылымнан ақ жоғары бағасын берді. Музыкалық ұжымның құрылғанына небәрі 2 ай ғана болған. Аз ғана уақыт ішінде оркестрді сапалы кадрлермен қамтамасыз ету үшін жергілікті талантты музыканттар жұмылдырылды. Өзінің кәсіби шеберлері де бар. Сонымен қатар Құрманғазы атындағы ұлттық консерватория, Чайковский атындағы музыка колледжін биыл бітіріп жатқан жас буындар тартылған. Өзіміздің де оркестрдің жанағы музыка өндеушілері бар. Илья Башкатов сынды композитор жігіттер. Сондықтан репертуарымыз бай, жан жақты деп айтсақ болады. Бүгінгі концертте классиканы да, заманауи музыканы да, сонымен қатар өзіміздің халық әндерінен де біраз шығармалар естіген болатынсыздар. Оркестр репертуарында Шәмші Қалдаяқов, Ескендір Қасанғалиев, Нұрлан Байгозов, Яков Хан және тағы да басқа қазақстандық белгілі композиторлар мен шетелдік сазгерлердің туындылары енген. Олардың шығармаларын өнер ұжымы нақышына келтіре орындады. Сонымен қатар оркестрдің тұсаукесер концертінде облыстық филармония өнерпаздары жанды дауыста айтқан әндері де көпшіліктің жүрегіне жол тапты. Екі айдың ішінде осындай жаңағы симфониялық оркестр шығарудың өзі үлкен дүние мен үшін. Сондықтан жерде құтты болсын дейім, тұсауын қазір кесіп, керемет рахаттандық. Сондай тамаша жас кезіміздегі жаңа Шәмші ағамыздың әні мен өзіміздің қазақ композиторларының әндерін айтқанда, сондай біздің жас өзіміздің Жетісудың жас әншілері жаңағы филармонияны толықтырып, сондай шалықтып қатты риза болдық. Эстрадалық симфониялық оркестрге Жетісу облысының әкімі үлкен қолдау танытып отыр. Қазіргі күні мұндай музыкалық ұжымдар еліміздің санаулы қалаларында ғана бар. Жаңадан құрылған оркестрдің өнеріне көрермендер тәнті болды. Үлкен қошемет көрсетті. Қазірдің өзінде жаңа музыкалық ұжымға Құрмаш Мақан, Жұбаныш Жексен сияқты Қазақстан эстрадасының жұлдыздары хабарласып, бірлесіп жұмыс жасауға ұсыныс білдірген. Жалпы оркестр алдағы уақытта бірқатар республикалық фестивальдерге қатысуды жоспарлап отыр. Жарқын Нұрланұлы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Аптаны осылай қорытындыладық. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Келесі аптада аман-есен жүздескенше.